Дін мен дәстүрді рухани қазығына балаған көрермен амансыздар ма? Ел арасында тұсауы кесілмеген бала көп сүрінет, жығылат деген наным бар. Бұл қаншалықты рас? Баланың тұсауын кесудің маңыздылығы қандай? Асыл дінімізде бұл жайында не айтылады? Осы сұрақтар төңірегінде бүгінгі хабарымызда жауап іздейміз. Ерте кезде дана қазақ баланың келешегіне ақ жол тілеп, балам тез жүріп кетсін деген ниетпен тұсаукесер тойын жасаған. Кез келген ата-ана баласының алғашқы қадамын майлап, тұсауын кестіруді өз борышы санаған. Көптің ризалығын, ақсақалдардың батасын алып, айтып, сойған ақ сарбасының тоқ шегімен тұсау кестіру осылай салт қайналған. Майлы ішек орап кесу балам бай бақытты болсын, қадамы жайлы, қазаны майлы болсын деген игі тілегін бейнелейді. Сондай-ақ игі ниетті ырымдарға сай баланың тұсауын жасыл шөппен, ала жіппен кесіп отырған. Бұл сенімнің мән мағынасын бізге кеңінен айтып беретін студиямыздың алғашқы қонағын шақырайық. Әдет ғұрып және салт-дәстүр орталығының ғылыми ағартушылықты қамтамасыз ету бөлімінің меңгерушісі Күлшат Жахан қызы, қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Қош көрді бұл мира, өте керемет. Қазір ғана айта өткен біздің ала жібіміз, шөбіміз, сондай-ақ енді шекті алдыруға бізде мүмкіндік болмады. Ырым сенімдермен, нанымдармен қазақ баланың тұсауын кескен. Сонымен қатар бізде қайшымен пышағымызда осы студиямызда орын алып тұр. Өйткені бұл да тікелей тұсау кесуге қатысты, байланысты, бізге қажетті көрнекілік. Солай ғой. Енді ала жіптің сырын өзіңіз осы жерде тұрып айта өтіңізші, шөппен ала жіп сондай майлы шектің қандай айырмашылығы бар? Енді ата-бабамыздың өзі көреген өте бір қасиетті кісілер болған ғой. Мынау ала жіптің, ала жіппен кесудің өзінің бір өзіне тән мән мағынасы бар. Өмірдің өзі ақ пен қарадан тұрады, және де аяғын тапыл-тапыл енді ғана басып келе жатқан баланың өмірдің қуанышына да, қайғысына да дайын болсын, жігерлі болсын, мойымасын деген екеуіне де тең дәрежеде өссін деген ниетпен осылай ала жіппен кескен. Ал көк шөптің мәні өзі көк шөптің өзінде ақ көрініп тұр. Жаңағы көктей қаулап өссін, өсіп өнсін, үбірлі шүбірлі болсын деген жаңағы мақсатпен болса керек. Ал майлы шектің өзі бай бақуатты болсын, дәулетті болсын, қазанды болсын деген ниетпен баласының жақсылығын, болашағын жақсыға бағдарлап кескен болу керек. Төрден орын алыңыз. Тағы бір сұрағым бар. Қазірде қызылды, жасылды осындай бір заманда ала жіппен де кесуді әдетке айналдырып жатыр екен. Сіздің пікіріңіз қандай? Бұл қызылды, жасылды, түрлі түсті жіппен кесуге менің пікірім онша жамандай емес. Ол бір өмірінің гүлденсін, ары қарай түрленсін деген ниетінен туындаған наным сенім болуы керек. Бірақ та шын мәнінде менің өзімнің жеке пікірім осы ата-бабамыздан келе жатқан салт-дәстүрді қаймағын бұзбастан жас ұрпаққа жеткізу. Біздің негізгі мақсатымыз, өзімнің негізгі ұстанымымыз солай. Бұл наным сенімдер біздің асыл дінімізде қаншалықты орын алады? Қарама-қайшылықтар бар ма, жоқ па? Ол үшін біз студиямыздың қонағын шақырамыз. Отырар ауданының бас имамы Әлижан Бекбауов. Бұл тұсаукесер жалпы салты біздің асыл дінімізбен қарама-қайшы емес пе? Жоқ, мына шариғатта мынандай бір ереже бар. Усулул фиқҳда аль-урфун фи шаръи лаху иътибар. Ғұрыптың да шариғатта орны бар. Иза алейхи шарғы қуат юдар. Кейде үкім соған қарай орны қар дейді. Әрбір ұлттың өзінің бала тәрбиесіндегі өзінің ұлттық тәрбиесі сондай қағидалар, салт дәстүрлері бар. Соған қарай жақсы ниетпен бұл нәрсе істеле береді. Яғни бұл шариғатқа ешқандай қайшылық жоқ. Қайшылық жоқ. Шариғат құптайтын амал. Иә, құптайды. Жайғаса беріңіз. Тұсауды салт бойынша аяқ қолы жеңіл, көпке сыйлы, танымал адамдарға кестірген. Келесі біздің қонағымыз көптеген балапандардың қаз-қаз басқан қадамының оң берекеге тола болуына себепкер болған жан. Қоғам қайраткері Шалатай Мырза Ахметов. Келіңіз, төрлетіңіз аға. Қош келдіңіз. Қош келдік. Қанша баланың тұсауын кестіңіз? Ой, соны санап дейсіз ғой. Көп дейсіз ғой. Бар ғой, бір шап. Шүкір. Жөн жоралғыларын үйдегі жеңгеміз жасап барады. Сіздің қызметіңіз тек тұсауды кесесіз. Тұсауды кесу. Жайғасыңыз. Рахмет. Қош келіпсіздер дейік.
тұсаукесер бала өміріндегі ерекше аталып өтілетін үлкен тойдың бірі, бірегейі деп айтсақ, салтымыздың. Тұсаукесу қай уақыттан бастап тойланып келеді өзі? Қайдан, қалай шыққан дәстүр? Аға. Ол қазақ қазақ болғалы келатқан нәрсе болу керек. Шындығына барсақ, енді жаңа сіздер дінменен байланыстырып жатсыздар ғой, арасында алшақтық жоқ па деп. Ол дін, ислам діні қазақтың еліне келмей тұрғанда бұл қазақтың салтында бар дәстүр болу керек. Бірақ енді менің бір таңғалатыным, жалпы қазақ дейтін халық өз негізі ұлы даланың ұлы халық деп айтсақ жаңылыспаймыз. Біздің болмысымыздағы қарапайымдылық, өзіміздің кішіпейілділігіміз, қазақтың болмысындағы қойтектес жуастық сияқты бір қасиетке жақындау жүргіміз келетіндігі олай дарап, өзімізді аралап айта бермейміз. Бірақ біздің халықтың салт дәстүрінің барлығында бір ерекше мән жатады, ерекшелік бір бар. Мысалға осы айтып отқан қазіргі тұсаукесер. Енді бәріміз Құдайға шүкір немере асырап отырмыз. Сол бір қора немеренің тұсауын кестірдік, өзімізде кескен кезіміз болды. Сол тәй-тәй басып, бір қадам, екі қадам аттар аттамастан тұсауын кесіп тастайық дейді. Мен алғашқы кезде айтатын едім, үйдегі отанасына сәл аяғын бассын да, жоқ, осын ырым солай жүріп кетеді деп. Таңғалатым соны, бүгін кессек ертігіне жаға бала қас-қас тұрып, жүріп, жүгіріп жүреді керек болса. Әшейінде бір екі қадам басып құлап жүрген құламай да кетеді. Соны ойлаймын енді. Сонда ойлаймын енді. Біз енді қариялар қанша жерден қатал болсаң да, болмысыңда былай жасық болмасын деп қаталдық ұстауға тырыссаң да, бәрібір өзіңнің немереңе болмаса жас балаға сәйбиге бата бергенде ынтық-жынтық менен бұл біздің қоғамымыздың болашағы, бұл қазақ халқының болашағы. Сондықтан менің өзімнен менің болашағым зор болса деген тілекпен ынтық-жынтықпен ниеттеніп бересің ғой. Сол тұсауын кескен балаға менен де ойы жүйрік болсын, менің жеткен жерімнен арба басып кететін болсын, еш уақытта қалтырап дірілдеп тұрмайтын болсын деп шын ниетпен береміз. Сосын сол батаның қонғаны болады, жүгіріп жүреді, қуанып қаласың жаңағы енді. Сондықтан қазақтың салт дәстүрлерімен ойнай беруге болмайды. Оны қайта қолдау керек. Бүгін өздеріңізбен көптеген сұрақтардың күрмеуін шешеміз деген сенімдеміз. Сіз немерелер тұсауын кестіреміз деп қалдыңыз, кімдерге кестіресіз? Енді шынын айтайын, көпшілігін өзім бесе саламын. Айтады, осы олаған шулаған етпей ақ деп. Енді Құдайға шүкір, жалпы 8 перзентіміз бар біздің. 4 ұл, 4 қызымыз бар. Енді бір әулет біз ғой, бұлай қараған кезде. Сол әулет жинала қоямыз дағын, жақынында. Сосын жол қазақтың жоралғасымен кесе саламыз. Ол жүгіріп кетеді, біреуі алып қашып кетіп жатады, біреуі оны әкеп жатады, қуып жетіп жатады, әйтеуір олыған шолыған тойып жатады. Өзінің бір салт дәстүрлер бар ғой оның ішінде. Сонымен қарасаң екінен кейін алдынан қалтаң-қалтаң етіп жүгіріп шығады, ата деп, сосын сол қуанып боласың, мына тұсау кескеніміз дұрыс болды ғой деп. Жалпы қазіргі кезде кейбір өзге ағымдағылар шірік деп айтып жатады аға. Сұрақ өзіңізге тікелей қойылып отыр. Қаншалықты бұл шірікке расында жата ма? Шірік дегенде Аллаға серік қосу деп. Діни сауаты төмен болғандықтан бір нәрсені бір кішкентай жақсы ниетпен жасап жатқан амалды көбінесе сауатсыздықтар дінді терең пайымына бармағандықтан шірік деп атады. Ол шірік емес. Шірік болу үшін екі шарт керек. Жаңағы оны ұлықтау керек. Одан кейін оны Құдай деп табыну керек. Осы екі шарт табылған кезде ол шірік болады. Керісінше жағдайда ол перзент Алла Тағала Құранда айтады. Әл-мәлу вәл-бәнуна зинатул хайяти дүния. Шынында мал және бала шаға бұл мына өмірдің зейнеті дейді. Осы дүниенің көрігі. Алла Тағала кімге перзент берген болса, оған Алла Тағала үлкен сый беріпті. Сонымен қоса Алла Тағала ол ұл болсын, қыз болсын үлкен аманат беріпті. Бұл Алла Тағала берген малдың және бала шағаның қызығын көру де бұл дүниеде адам баласы үшін үлкен бақыт. Бұл жаңа тұсаукесерде өзінің Құдай берген сыйды, қуанышты халықпен бөлісіп, сол жаңағы шілдехана бес тойдан кейінгі осы тұсаукесер
үлкен дұғалауыз ақсақалдарды, ақжаулықты, алтын құрсақ әжелерді шақырып, соларға тұсауын кестіріп, жақсы балаға тілек бата ғой. Бұл ешқандай бір шариғатқа ширк неге жатпайды. Керісінше шариғат бұндай жақсы ниетпен жасалған амалды құптайды. Пайғамбарымыз шынында амалдар ниетке байланысты дейді. Егер Құдай деп оған табынып атса, ширк болады. Ал ниеті басқа, Алла Тағаланың берген нығметін халықпен бөлісіп, Аллаға шүкіршілік мақсатында өткізіп атса, бұл шариғат құптайтындай амал. Ешқандай қарама-қайшылық жоқ бұл жерде. Жоқ. Ал енді ата әжелерімізге кестіріп жатамыз деп қалды. Баланың тұсауын кімге кестірген жөн? Жалпы негізі салт-дәстүрге сүйеніп айтар болсақ, қыз баланың тұсауын бөлек кестіргенде, ұл баланың тұсау кесуіне екеуі мүлдем бір-біріне сәйкес келмейді. Екеуінің жөн жоралғысы екі бөлек. Ал қазіргі таңда мысалға біз салт-дәстүрге тереңінен үңіле берместен, барынша ол да шын ниетімен, адамның шын ниетімен туындап жатқан дүние болғандықтан салт-дәстүріміз бойынша тұсау кесіліп жатыр дейміз де қоямыз. Ал түпкі мән мағынасы, әрбір тәрбиелік мәні ол тереңіне үңілсек, әрбір салт-дәстүрдің жасалынып жатқан әрекеттерінің өзі адамға тәрбиелік мән беретін, адамның кемелденуіне, жаңағы өсіп өркендеуіне, үлкен кісілердің бата тілектерінен өрбейтін ниеттерінен туындаған дүниелер болып келіп жатады. Енді мен жеке-жеке тоқталып өтейін осы кезде. Ұл баланың тұсауын, қыз баланың тұсауынан екеуінің айырмашылығы екі түрлі деп айттым ғой жаңа. Ұл баланың тұсауын негізінде қазіргі таңда біз тойда ғана көріп жатамыз. Себебі жаңағы той жасап, қызықшылығымызды елмен бөлісу үшін көпшілікті жинаймыз да сол жерге жаңағы барынша салт-дәстүрді көрсеткен болып, дәстүр бойынша тұсауды кестіріп жатамыз да. Сол тойдағы асабалардың, ұйымдастырушылардың өзіне қаратам деген жаңағындай әрекетінің барысында салт-дәстүрдің бұрмалаушылықтарына, кірме дәстүрмен жаңағы ластанғанына куә болып жатамыз. Сөйтеміз дағы оны өскелең ұрпақ біздің дәстүріміз осылай екен деп қалыптастырып, бір қарай дамытып жатыр. Ал негізінде әрбір дәстүрді насихаттау барысында, жасау барысында қателеспей өзінің мән мағынасын көңіл бөліп тұрып осылай жасайтын болсақ, ол біздің бір келешек ұрпаққа, жастарға деген жаңағы қалдыратын ата бабамыздан келе жатқан үлкен сыйлық мұра болар еді деп есептеймін. Шын мәнінде ұл баланың тұсауын кесу үшін бұрынғы кезде жаңағы киіз үйде, жаңағы далада тойды солай жасай берген ғой. Ұл баланың тұсауын кесу үшін мысалға үйде қалатын ұл баланы немесе осы шаңырақтан алыстамасын, жырақта жүрсе де елін ойласын, осы қара шаңыраққа оралсын, қазығына оралсын деген ниетпен ең алғашында үйдің атасы немесе әкесі үйдің оң табалдырығына, бұсағасына қазық қаққан. Ол қазыққа үлкен етіп жаңағы арқанның бойы қаншалықты ұзын болса өмірі ұзын болады деген сияқты наным сенімдер пайда болғанда, ұзын салағылаш арқанды қазықтың басына байлап, екінші бауын баланың оң аяғына байлаған. Бұл біздің жаңағы тұсауыңды кесейін, күрмеуіңді шешейін деген өлең жолдарындағы күрмеу. Бұл күрмеуді кімдер шешеді осы жерде? Бұл күрмеуді осы үлкен тойға жиналған қонақтардың балалары, сол тойға келген жас жеткіншектерді жарыс ұйымдастырады. Сол жарыста жаңағы кімде кім бірінші немесе екінші келсе, баланың күрмеуін сол жастар шешеді. Одан соң осы күрмеу шешіліп, күрмеу байланып, осындай бір әрекеттер болып жатқан кезде, жаңағы баста көрсеттіңіз, тоқ шекпен кеседі, шөппен кеседі, ала жіппен кеседі деген сияқты, осы шөптердің өзін өрілгенін байқаймыз. Сол өргенде не үшін өреді? Бұл жерде үлкен кісілерді қонаққа шақырамыз, ниетті түзу ағайын туыстарды шақырамыз. Сол кісілердің ыстық ықыласын, лебізін жіпке қосып өріп отыру. Бұл баланың өсіп өркендеуіне деген жақсы тілектермен, жаңағы бата өздеріңіз айтқандай, сол баталармен өсіп өркендеу. Яғни тойдың үстінде өріп оны. Тойдың үстінде өріп отырады. Бұл үлкен кісілердің бата тілегінің жаңағы балаға септігі тисін деген ниеттен болу керек. Осы өрілген үлкен кісілер өрілген жіпті немесе майлы шекті, көк шепті үлкен кісілер байлап береді баланың жаңағына. Ол байлағанда да қазіргі кезде мынандай бір-біріне бірінші аяққа байласа, екінші жағын айқастырып келіп байлап жатады. Ал бұрынғы ата-бабаларымыз бір жаңағы күрмеп өзіне ғана, екінші ұшын мына шетіндегі аяғына ғана.
бір сызық арқылы ғана байланған екен де. Қазіргі таңда былай айқастырып байлап жатамыз, сол көріп жатқан кезде. Сол ол болмайды, иә. Жаңағындай бір ғана жіппен ғана байланады екен. Содан соң баланы енді сол ауылға, елге үлгілі, жаңағы беделді, өсіп өнген, көпті көрген, жаңағы ісі тындырымды, өте бір жұғымды кісілерге кестіру үшін өзінің ниетімен арнайы алдырып, сый кәдесін тарту етіп, сол кісілерге кестірген екен. Қыз баланың тұсауын кесу ниеттенген, жаңағы ниеттен туындайды деп айтып жатырмыз ғой. Сол ауылдағы жүйрік келіншектер, пысық, жаңағы анасын көріп, қызын ал деп жатады ғой. Сол сияқты бір керемет аналарға қыз баланы алып қаштыртады. Сөйтеді дағыны, тұсауын кесуге ниеттенеді екен, мысалға осы үйдің қызының тұсауын мен кессем екен деген де бір әркімнің өзінде көкейінде ниеттеніп жүрген қыз келіншектер сол қызды қуады екен. Ол тұсауы кесілетін қыздың белінде екі түйіншек болады екен. Біреуінде байлан бермен деп айтылады, бір түйіншектің ішінде салған байлан бермен, бұл кәдесі. Екінші түйіншектегі жүгіртпек. Бұл жүгіртпектегі оның сыры жүгіртпек салынған жаңағының ішінде оның ішінде тәттілер болады екен бір қызығы. Бұны жаңа ұл баланы күрмеуін шешу үшін жас жеткіншектер жарысады дедім ғой. Бұл жерде жас жеткіншектер жүгіртпекті алу үшін таласады. Сөйтеді де, ал тұсауын кесуге ниеттенген қыз келіншектер байлан бермен алуға таласады. Себебі оның ішінде менің қызымның тұсауын кім жүйрік, кім пысық епті, кім жүгіріп келіп жетіп алса, соның ішінде соған арнайы салынған ата-ананың кәдесі, ол күміс бір әшекейлер болуы мүмкін, өзінің бір қаласымен дайындалған бағалы зат болуы мүмкін. Сол себептен қыздың тұсауын кесуге ауылдың жас келіншектері ынтығып тұрады екен. Сөйтеді жағына, жаңағына бір жүйрік епті келіншек қызды алып қашқан кезде жүгіртпекке таласқан жастармен ауылдың қыз келіншектері қызды алып қашып жүгіреді. Жүгіртпекке жеткен жеткіншектер кейін бала қызды жетелейтін болғанда байлан бермеге қолы жеткен келіншек сол жерде қыздың тұсауын кесіп жүгіртпекке жеткен жастарға жетелетіп жібереді екен. Мен керемет. Ол тағы да жетелеу артқа қарай, оның да бір мәні бар, қашқан бетімен ары қарай жетелетеді екен. Сонда қыздың жолы алыста. Жаңағы жат жұрттық деген ниетпен қызды ары қарай жетелетіп алып кеткен екен. Алдына қаратпай, артына қаратпай, алға қарай жетелетіп. Және тағы бір айта кететін жағдай, бұл жерде пышақпен кесе ма, қайшымен кесе ма деп қазіргі таңда сұрастырып жатады. Негізінде кездікпен кескен өте жаңа пайдалы болған. Қайшымен де кесіп жатады енді, бірақ шын мәнінде дәстүрге сүйенсек, ата-бабаларымыз қайшының екі жүзі бар. Сосын бала екі жүзді болмасын, өмірі қайшыланбасын деген наным сенім болған. Ал кездік бұл жеті қазынаның бірі. Киелі, жаңағы төрге іліп қоятын. Одан соң қынабынан бізде түркі тілдес халықтардың ішінде, біздің өзіміздің соның ішінде өзіміздің қазақ халқында кездік қынабынан үш ақ жағдайда ғана суырылады екен. Ол жаңағыдай бір тәуелді істі, жаңа осындай бір жақсы игі істерді жасар кезде ғана, содан соң қарындасқа немесе анаға қауіп төніп, ту сыртынан келген қауіп төнген кезде ғана шығарылады, және елге қауіп төнгенде, елді қорғау үшін. Басқа кезде жаңағы кездік қынабында тұру керек. Ол өн адам бойына, өн бойына бір жын шайтаннан, бәле жәледен, жаңағы қауіп қатерден сақтап тұратын, қауіп ретінде оны жеті қазынаға балаған. Сол себептен кездікпен кескеннің өте пайдасы зор деп жатады. Енді осы тұсауы кесілген баланы кімдер жетелейді деген сұрақ туындайды осы жерде. Оған сосын тоқталайықшы, Күлшат ханым. Шабатайға тағы сұрақ қойғым келіп отыр. Осы салт дәстүрлер сіздерде сақтала ма? Үйде жасалғанда? Әрине сақталады. Әрине сақталады. Сосын жаңа неге мен үйде өзіміз жасаймыз дедім. Орада өзіміздің әулет болса, сосын сол баланың ағаш жұрты шақырылады. Неге? Себебі анау жас сәбиге айтқан сөз түгілі, өзің ойыңдан ойлап тұрсаң, бір айталық қызғаншақтық сезімді, болмаса соны бір көре алмастай болып тұрған сезімді ана балаға тікелей әсер етеді ол.
Сондықтан оған мүмкіндігі келгенше сәби кезінде мына шілдехана тойда, бес салар тойда, сосын тұсаукесер тойда көбіне көп ет жақын адамдардың ғана қатысқаны дұрыс болады деп былай логика солай ойлап жасап жүрміз. И бір жағынан ол дұрыс та шығар. Біз қанша дегеннен былай мән бермейміз, бірақ тіл, көз, сөз дейтін нәрсенің өзі қазақтың салт дәстүрінде ол бар, мен оны өмірде көргем. Кішігірім тойды, шараларды үйде өткізем, өйткені кішкентайларға көз тиеді дейді. Қайда өткізу керек өзі? Енді бұл қуаныш қой. Қуаныш әркім өзінің шаңырағында шаттыққа толып, жақын ағайын туысқандармен қуанышты басқа жерде бір мерекелегеннен көрі өзінің шаңырағында қуаныш өткізген жақсы ғой. Содан кейін көз тию мәселесі. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам расында көз тию деген бар деген. Осында Құранның ең соңғы 113-ші сүре, 114-ші сүрелер осы қараңғылық таңның Раббына сиынамын де, жаңағы оны жаратқан нәрселердің жамандығынан жаратқандардың ішінде мына адам жын кіреді. Құрт құмырсқа деген. Сосын көре алмайтын күншілдердің кесірінен олар күндеген сәтте де Аллаға сиынамын деп айтты. Сол нәрсені оқып жүрсе адам азанда кеш. Сол балаға мысалы оқып, кішкентай әлі оқу жазуды білмейтін балдарға да бесігіне жазып іліп қойса болады. Сондықтан бұл көз тию деген шариғатта бар. Бұндай нәрселерді, жас балдарды, нелерді қаз-қаз басып аяққа тұрғанға дейін мүмкіндігінше көпшілік орындарға апармау керек, иә? Дұғалауыз ақсақалдарға барып, үшкіртіп, дейім салдырып нетіп тұрса болады. Иә. Ал енді қазір тұсау кесетін уақытта балалардың астына, яғни аяғының астына ақ жол деген сияқты маталар төсейді. Иә, ақ матамыз, ақ деген түс жақсы ғой енді. Содан кейін әлгінде өзіңіз айттыңыз, жетектейтін адамдар да бар. Иә, кесіп болғаннан кейін жетектеп төрге алып барған уақытта жоғары жаққа түрлі заттар қоятын болған. Қазір кілт болсын, домбыра болсын, кітап болсын, Құран кітаптары, осындай бір сенімді. Иә. Ол бір қызық үшін, бірақ кәріптерден кепті бізге осы салт. Иә, дұрыс айтасыз. Солай ма? Толықтырыңызшы. Қазіргі таңда дәл осылай қолданып жатыр. Жаңағы ақматаны жазып, ол негізі баланың жолы шексіз даңғыл болсын деген ниетпен мен өз басым, өзімнің жеке пікірім, ол шектеулі ғана матаны төсегім келмейді өзім. Шын мәнінде баланың жолы жаңағыдай кең болсын, ары қарай шексіз болсын деген ниетпен жаңа мен айтып өттім, жетелейтін балалардың, адамдардың өзі жаңағы күрмеуді шешуге жарысып келген балалардың бойындағы ыстық қандарындағы қызу жаңағы энергияны алақан арқылы берілсін деген наным сеніммен біздің ата бабаларымыз жас балаларға жетелеткен көк шөптің үстінде жалаң аяқ дегенде. Ал қазіргі таңда жаңағы әркім өзінің бір ниеттенген жаңағы келіндеріне не болмаса жаңағындай өзінің бір көңіл жықпас кісілеріне жетелетіп жатады ғой. Ал жаңағы сіз айтып кеткен ақ матаның басына жаңағы шектелген жеріне кітап, Құран кітап деген қойып жатады. Бұны жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, кәрістен келген салт дәстүр деп. Бірақ біздің қиялымызда болған дүние ол. Біздің бұрын ата бабаларымыз жаңағы ертегілерде қиял ғажайыптарда орын алған, бұрын бала кезіңізде ертегі оқысаңыздар естеріңізге түсіп жатады, жаңағы бір кедей кісі қой бағып жүріп, армандап, қиялдап жатып, ұйықтап қалыпты дағыны қобызды беріпті. Жаңағы бір қап алтынды берсе жоқ, менікі деп алмапты дағыны қобызды алыпты. Содан ол содан жаңағы жырау болыпты деген сияқты оқып жатамыз ғой. Сондай бір қазіргі таңда бір наным сенімнен туындаған дүние шығар деп ойлаймын. Бірақ шын мәнінде ол баланың барып таңдап мынаны ұстап осылай болды екен, дәл солай болып жатқан көріп те жатқан жоқпын, бірақ кірме дәстүр екені анық белгілі. Енді Гүлшат, мен сіздің сөзіңізді ары қарай өрбіткім келіп отыр. Соны кейінгі кезде де көріп жүрмін, бірақ ішімнен ойланып соны анша ұнатпаймын. Неге деңіз? Біріншіден оған домбыра қояды, кітап қояды, ақша қояды. Сөйтеді, ақшасы ғой менің балам бай болады екен. Иә, солай. Кітап ұстасы ғой менің балам білімді болады екен. Домбыра ұстасы ғой менің балам өнерпаз болады екен деп. Неге біздің қазақтың әр баласы әрі өнерпаз, әрі білімді, әрі бай болмайды? Неге оны тек қана біреумен сегіз қырлы бір сырлы болмасқа дейсіз? Барлығын бірдей болу керек емес пе?
не ол бізге жараспай ма? Бізге жарасады сол. Қазіргі де нарықтың заманында, кеңшілік заманында қалай білім алам десе де, қалай қызмет етем десе де, қалай мал табам десе де, жол ашық, қол ашық адамы. Сондықтан ол жастарымыз әрі бай болсын, әрі білімді болсын, әрі өнерпаз болсын. Сондықтан шектеудің керегі жоқ деп ойлап тұрам мен өзім. Менің тілегім бүкіл қазақ баласы, ол тек қана менің балам емес, әрі бай болсын, әрі білімді болсын, әрі мәдениетті болсын, әрі қазақ салт-дәстүрін көтере білетін, қазақи рухты жоғары деңгейде ұстап тұратын азамат болса деп армандап жүрем. Соған да жасын. Әмин, айтқаныңыз келсін. Солай болсын дәйім. Ал енді бата тілектер айтылып жатады. Асыл дінімізде бар ма арнайы бір баталар? Кішкентай балапандарға беретін. Әрине бар. Баталар беріп жүрсіз бе? Осындай тұсау кесерлерде. Құранның ішінде де мысалы баталар бар. Роббана хаб лана мин азвожина. Я Алла тағала біздерге сондай жұбайды. Ва зурриятина құррата. Көзіміздің қуанышы болатын ұрпақ дейді. Ва джаална лил муттақина имама. Яғни біздерді өзі тақвалардан ете көр деген дұға. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өзі дұғаны жаңағы ананың баласына, әкенің баласына, ата-ананың баласына жасаған дұғасы кері қайтарылмайды дейді. Ол үшін неге десеңіз, жүректен жасайды ғой. Шын жүректен жасайды. Ал енді ала жіпті кесіп болғаннан кейін арымда бала көтермей жүрген қызгеншектерге берген екен. Сонда жаңа балағынан бала саулайды, көп замай балалы болады деген сенімдерде бар да, ол да біздің дәстүрімізден ба? Бұл дәстүрдеуге келмейді, бұл наным сенімдерге саяды. Себебі жаңағы менің де осындай перзентім болып, менің де осындай қуанышым болса екен деп, шын мәнінде тілеулес болып тұрған келіншектер жаңағы алып жатып, өзіне бір шын наным сеніммен ол жүзеге асып жатады. Сол себепті ол жақсылықтан, жақсы ниеттен туған дүниелер, оны артық деп айтуға келмейді ол. Ол жерде тағы бір негіз бар. Себебі өзінің баласын тұсауын кесіп жатқан адам, оның көңілі мүмкінде екенше тек жақсылық тілеп тұрады. Ол өзінің баласына, ол тек қана өзінің балам деп емес, әрбір азамат өзінің баласына өзінің балам деп тілеген сияқты болып тұр еді ғой, бірақ ол қоғамның баласы ғой. Ол осы қазақ дейтін ұлттың баласы. Сондықтан ол тек қана өзін қарабас емес, халыққа, қоғамға, жалпы елге қызмет ететіндей болса деп тілеп тұрады. Сол кезде барлық жақсылық деп тұрғанда анау жаңағы мұңлы азаматша келіп, маған да осы жоқсы болсын істеген кезде періште әумин деуі мүмкін. Құдай маған да нәсіп етсін. Маған да нәсіп етсін деп. Құдай нәсіп етсін деп. Тілесе қасына тұрған мен мысалға міндетті түрде айналайын, әумин тілегіңді Алла берсін деп айтамын. Сондай шын пейілмен айтамын. Себебі ол азамат өзінің мұңын шығарып тұр ғой, өзінің қасіреті жойылсын деп тұр ғой. Оған неге біз көпшілік болып соған қолдау жасамаймыз деген пиғыл тұрады. Кезген азамат бұл тек менде емес. Сондықтан ол кезде ол Алла тағала бұйырса демде болады, болмайтын нәрсе болмайды. Ал енді Ұлмира, қыз баланың тұсау кесуі мүлде басқаша. Себебі қазіргі таңда мысалға тұсау кесерлерде орын алып жатады, алып қашу, тұсау кесілген баланы алып қашу деп жатады ғой. Бұл жаңағы шатастырулармен, жаңағы қыз баланың тұсау кесуінен ұл баланың тұсау кесуіне өткен дәстүр деп есептеуге болады. Себебі қыз баланың тұсау кесуі мүлде өзгеше. Біздің оңтүстік өңірінде ол қазіргі таңда насихатталып жүргенде жоқ. Ертеректе ұстанған, қазіргі таңда Жетісу өңірі және мынау біздің Баян өлкедегі Монғолияда қазақтарымыз ұстанып келе жатыр. Түп-түбіріне, мәніне сүйенсек, өте жаңағыдай керемет тәрбиелік мәні бар дәстүр. Сыры мен сыны терең, бұндай бір керемет дәстүрлеріміз дінмен ұштасып жатыр. Сондықтан да келер ұрпаққа осыны жеткізу бізге міндеттеліп отыр. Ойымызды қорытындылайық, сөз түйіні болсын. Салт-дәстүрімізді ұстанып жүрейік. Мына үлкен кісілеріміз кеңес дәуірінде дінді апин деп жаңағы салт-дәстүрден алшақтатып өсірді бізді. Қазіргі таңда ұмытып кеттік деп жатады ғой. Ал мен шын мәнінде қазір бұл салт-дәстүрімізді жас жеткіншектерге беретін жаңағы дәрумен ретінде деп айтқым келеді. Себебі әрбір дәруменнің ағзаға пайдалы тұстар өте көп. Ал дәстүрдің дәрумен дейтін себебін әрбір бала дәстүрді ұстанып бойына сіңіріп өссе, ол келешек жас тұлғаның кемелденіп өсуіне, ата-бабамыздан қалған жаңағы салт-дәстүрімізді ұстанып, рухани байлығымызды ұстанып тұратын бір рухани азық деп айтар едім. Әрине біздің салт-дәстүріміз
бұл негізі тәлім тәрбиесі, тағылымы мол. Бұларды істеген кезде, мысал үшін жас балдарға тұсау кестіру, жаңағы сүннетті ой дейміз, содан кейін жаңағы бәсіре деп жатыр, бұлардың барлығы өте тәлім тәрбиесі мол. Қазақтың өзінің бір ерекше, басқа ұлттарда жоқ бір қыры ғой. Құдай тағала әрбір ұлттарды сенде бір-бірлерін тану үшін ұлттарға бөлдік дейді. Біздің қазақ екеніміздің осындай қырларымызды біз жоғалтып алмауымыз керек. Біз қазақ елі жас мемлекетпіз. Әлемдегі өз орнымызды ойып алу үшін біз ұлттық рухымызды көтеруіміз керек. Ал ұлттық рух ол тілден, ділден, діннен, сосын салт-дәстүрден тұрады. Сондықтан мынау бүгінгі біз әңгіме айтып отырған жас балалардың тұсауын кесу үлкен маңызы бар салт-дәстүрдің бірі. Бұлар қарай жалғаса береді, ол көп салт-дәстүр. Соның барлығын өмірге ата-бабаның кезінде ұстағандай етіп жеткізетін болсақ, біздің ұлттық рух көтеріледі. Ұлттық рух көтерілсе, елдің халықаралық деңгейдегі маңызы да мәні жалпы қасиет көтеріледі. Бізді Алла соған жеткізсін. Әмин, айтқаныңыз келсін. Рахмет сіздерге уақыт бөліп, ой бөліскендеріңізге Алла разы болсын дейміз. Иә, жаңа өмірге қадам басатын әр балапанның өмір сапары сәтті болсын, әр басқан қадамына құттарсын. Амандықта жолығайық ағайын. Рахмет.